Қызылордада ішкі істер органының бұрынғы қызметкері ішімдікке сылқия қойып, жаяу жүргіншіні қағып кеткен. Ол енді соттың алдында жауап береді. Ниссан автокөлігінің жүргізушісі жолдың ережесін бұзғанымен қоймай, полиция қызметкерімін деп кеудесін соғып, жұртты балағаттаған. Тексере келе 25 жасар азаматтың бірнеше жылдан бері жалған қызметтік куәлікпен жүргені анықталды. Осыдан кейін арнайы коменданттық патруль күре жолға шығып, өз қызметкерлерін күнделікті тексеруге көшті. Ішкі істер органдарындағы тәртіп пен қызметтік этиканың сақталуын бақылаған. Нәтижесінде бір айдың ішінде жол ережесін бұзған 24 дерек тіркелсе, оның ішінде 14 полицей автокөлікті құжатсыз басқарған. Тексеру әлі 2 айға жалғасады. Қызметтік лауазымын асыра пайдаланып, теріс қылықтармен көзге түсіп қалған полицейлер қызметімен қош айтысады, деді басқарма басшылары. Олардың жүріс тұрыстарын сосын тәлімгерлер тағайындап, сөйтіп олармен қадағалау жұмыстарын жүргізіп жүр. Көбінесе құқық бұзушылық жасайтын жас қызметкерлер. Басшы құрамнан ондай фактілер пока бізге анықталған жоқ. Бірақ болған жағдайда біз оларға да қатаң тәртіп шара көріледі.